Армысыз құрметті көрермен, сіздермен бірге үлгілі ауыл бағдарламасы, сондай-ақ дәл осы бағдарлама тізгіншісі мен Нұрсұлтан Нәрзілді. Мен дәл қазір Отырар ауданына қарасты Шілік елді мекеніндемін. Себебі дәл осы ауыл жыл қорытындысы бойынша ауданға тиесілі ауылдар арасындағы ең үлгілі ауыл деп танылған. Себебі дәл осы ауылдың әлеуметтік тұрмысы, жалпы жағдайы, көгалдандыру мәселесі барлығы озық деңгейде. Ендеше дәл осы ауылдың артықшылығы, ең бастысы үлгілі ауыл бүгін біздің назарда. Бізбен бірге болыңыздар. Шілік ауылы Отырар ауданында ғана емес, облыс көлеміндегі ең үздік елді мекендердің бірі. Сөзімізге дәлел, ауыл көшелері түгелдей асфальтпен жасақталып, табиғи газбен қамтылған. Ауыл әкімі Айдархан Рүстемов осы ауылда туып өсіп, бүгінде еліне есепсіз қызмет етуде. Негізгі бұл ауылдың айналысатына мынау мал және мынау егіспен айналысады. Қазіргі таңда 1400 гектардай суармалы жеріміз бар. Соның бүгінгі таңда 1300 гектарын игеріп жатырмыз. Түрлі дақылдар егеміз, жүгері, жоңышқа, бау-бақша сияқты. Жалпы халықтың күнкөріс деңгейі ортадан жоғары деп есептеймін. Өйткені барлығында мал бар, жаңағы жұмыс бар. Жалпы ауылда екі мектеп жұмыс жасайды, бір балабақша жұмыс жасайды, бір шағын орталық жұмыс жасайды, бір емхана, бір фельдшерлік-акушерлік пункт жұмыс жасайды. Сонда мынау мемлекеттік қызметте жаңағы әкімшілік бар, 200-ның үстінде халық жұмыс жасайды. Ал енді мынау жаңашылық ауылындағы жол мәселесі толық шешілген. Бір-екі көшеміз қалып тұр, қазір асфальттен баған тас жолды тас төгілмеген, оны құдай қаласа биылға жоспарлап отырмыз, биыл толығымен аяқталады. Жарық мәселесі жаңашылық елді мекенінде толығымен шешілген, барлық көшеде жарықтандырылған. Мына Ешілік елді мекенінде 4 көшеде жарық бар. Шетінен мына жыл сайын бюджеттен өзіміздің 4-ші бюджет есебінен қазір жол салып жатырмыз, жарықтандырып жатырмыз. Өз туған Отырардың ерлігі мен өрлігін жырға қосқан, шыншылдықтың шамшырағына айналған Мұхтар Шаханов дәл осы Шілік елді мекенінде дүниеге келген. Дәл осы Шілік елді мекенінде орналасқан жалпы орта мектеп те бүгінде дәл осы Ақиық ақынның есіміне берілген. Олай болса, құрметті көрермен, дәл қазір үлгілі ауылдың үлгілі мектебінің жалпы тыныс-тіршілігімен жақынырақ танысамыз. Мұхтар Шаханов атында жалпы білім беретін коммуналдық мемлекеттік мекемесі. Бұл жерде қазір 470 оқушы және 82 педагогикалық құрамын жұмыс жасаймыз. Мектебіміз 11 жылдық мектеп, 25 сынып комплектісі бар мектеп бойынша. Жеткен жетістіктері де жақсы мектептің қазіргі таңда. Ұлттық бірыңғай тестті айтатын болсақ, былтырғы ұлттық бірыңғай тестке 23 оқушы қатысып, соның 19-ы мемлекеттік грант иеленді. Соның өзі үлкен жетістік, себебі 80%-дан астамы мемлекеттік грантты жеңіп алып отыр. Және түрлі байқаулардан, аудандық, облыстық байқауларға шығып атқан оқушыларымыз бар. Мектебіміз былтырғы 2023 оқу жылында, 22-23 оқу жылында ұлттық бірыңғай тестке 23 оқушымыз қатысты, оның 23 оқушының 19-ы мемлекеттік грант иегері атанды. Соның өзі үлкен жетістік, мына аудандық, облыстық байқауларда да оқушыларымыз жақсы жағынан көрініп, жүлделі орындарына иеленіп жатыр биылғы оқу жылында. Білім сапамызда жылдан жылға артып келеді. Мына қазіргі таңда 55% болып отыр білім сапамыз, орта білім сапамыз. Ұстаздарымыз да түрлі байқауларға қатысып, мына аудан, облыс, республика көлеміне дейін өз жетістіктерін көрсетіп жатыр. Біліктілік арттыру курстарына мұғалімдеріміз үздіксіз барып отыр, себебі қазіргі таңда аттестациядан өту үшін міндетті түрде 5 жыл сайын біліктілік арттыру курстарынан өтіп отыру керек мұғалімдердің өзі талабы сол. Мектеп толықтай бейнекамерамен жабдықталған, ол бірінші қабат, екінші қабат, үшінші қабат және мектептің кіреберісі, мына оқушылардың жүретін спортзал, акт зал деген сияқты барлық жерде бейнекамералар орнатылған. Оны арнайы осы мектебіміздің вахтерлары, қарауылдары қарап бақылап отырады. Арнайы мамандар бекітілген ол бойынша. Компьютерлік бөлмелер, мультимедиалық лингафондық кабинеттер бар. Және жаратылыстану пәндері бойынша физика, химия, биология пәндеріне сұраныс берілген алдағы уақытта. Осы биылғы оқу жылында келеді деген үміттеміз.
Кезгілген тәуелсіз мемлекеттің басты құндылығы денсаулық тұрғындары. Дәл осы Шілік елді мекенінде сондай-ақ спорттық мүмкіндікте өте ерекше қарастырылған. Тіпті кезгілген облыс орталығында, аудан орталықтарында кездесе бермейтін үлкен футболға арналған ашық аспан астындағы стадионда дәл осы ауылда бар. Ендеше дәл қазір стадион жұмысымен және бұндағы жастардың спортқа деген көзқарасы, ынта-ықыласы қандай, жақынырақ танысамыз. Ауылдың спорты жақсы дамыған. Волейболы бар, футболы бар, күресі бар, теннисі бар, барлық спорт түрінен ауылдың жастары, ауыз біршілігі, спортқа деген көзқарасы жақсы. Жаңағыдай облыстық жарыстарға, республикалық жарыстарға, жаңа Қазақстан Республикасының атынан командалық ойындарда шығып жүрген балдар бар. Әркім өз мамандығын сүйіп жұмыс істесе, жақсы спортшылар, жаңағыдай жақсы мұғалімдер, жақсы жұмысшылар шығады деп ойлаймыз енді. Жақсы ауылдың несі, футбол дамыған, бәрі дамыған, спорт залымыз, волейболымыз, күресіміз бәрі жақсы дамыған. Республикаға шығып жүрген оқушылар бар, өзім оқушыларым бар, екі оқушым бар жаңағыдай волейболдан, ауласынай жарыстарға шығып жүрген, өзім класстасым бар, Қазақстан Республикасының бес дүркін волейболдан чемпионы Әсет Қайырхан деген жігіт, Қазақстан құрамасында ойнаған кезінде. Ауылдың жастары спортқа жақсы дайындалған. Аптаның 6 күні болса, 3 күні футбол ойнаймыз, 3 күні кешкісін волейбол ойнаймыз. Әрине, ауылдың жастары ауыз біршілікпен жаңағыдай WhatsApp интернет желісінде өздерінің группалары бар. Әркім өз ауылын сүйсе, жаңағыдай тазалық болса, оған барлық ауыл қызығады деп ойлаймын енді. Ауылымыз жақсы. Өзіміздің көңілімізден шығады басқа ауылдарға қарағанда. Бізге керекті жағдайдың бәрі бар деп өзім ойлаймын енді. Спорт жағынан болсын, басқа жағынан болсын, бүкіл көшемізде жаңағыдай жол төселген, жарығымыз бар, көшемізде уақытылы жанып, уақытылы өшеді жаңағыдай. Отырар ауданы қазақтың өнері мен әдебиетіне талай таланттарды сыйлаған, шындықтың шырағданына айналған өр ақын Мұхтар Шаханов та дәл осы жердің тумасы. Ынтымағы мен береке жарасқан ауыл бүгінде көпке үлгі. Ауылдың жастары болсын, қариялар болсын, жылда ауыз бірлікте мынау көктем шығысымен осындай көгалдандыру жұмыстарын жасайды. Мына мектепте де жақында көгалдандыру іс шарасы өтіп, оған өзім арнайы келіп батамды беріп бірге талай кісіп кеттім. Жақсы істер бар. Мынау атадан мал қалғанша талғасын дейді. Мынау жастар осындай үлкен, осындай мағынасы үлкен мақалды жақсы игерген, мүмкіндік болса әйтеуір шыбық егуге тырысады. Мынау шариғатымызда да бар ғой, бір талдың жаңағы көлеңкесінде тал торғай қонса сауап айтып отырады деп. Баяғыда аталарымыз айтып отыратын және де осындай сауапты істерге жалпы ауылымызда бет бұрыс бар. Жақсы игі істерге жастардың жаны құмар. Осындай бірлікке, ынтымаққа қарай, осындай ұйымшылдыққа жақсы ұйымдасып, қандай тірлік болса да атсалысып отырады жастар. Егістік болғанда бұл қазір барлық шаруашылық бәрі жекешеленген ғой жерлер. Сол жекешелендіруге сәйкес сол әрқайсысы өзінің қазір біреулер жүгері кет, біреу жоңғырышқа кет, сол әркім өзіне қалаған шамасы келген не қарай жерді игеріп осындай әртүрлі дақылдар егіледі. Бізде көбінесе мынау судың мынау соңы болғаннан кейін мынау атамызда бір жақсы ата бабамыздан қалған жақсы мақал бар ғой, әкең мұрап болғанша саған мұрап болсын деп. Біз мынау судың соңы болғаннан кейін бізге көп онша су аяғында жетсе бермейді, шынды керек. Сонда да болса мынау диқаншылықты қазір жақсы игерген жастар барлық әйтеуір өзінің қазіргі күшкерлерін жұмсап, техникасын жұмсап барлығын нәрселерде кетті. Жүгеріден былтыр жақсы өнім алды. Мынау жаңашылықта мешіт бар, ол кейіннен ашылды, 2000 жылдар ашылды. Иә, ода Нұртаза қажы деген ағамыз болған, қазір жақында дүниеден өтті. Сол кісі молда болды, қазір немересі бар бұйырды, немересі медресе, арнай медресе бітіріп келген білімді жігіт, жақсы. Мына кішкене әйтеуір бес уақыт намазы оқылып, осы жерде мына тарауих намазы жүргізіліп, жақсы іс шаралар жүріп тұрады. Жақсы, өте жақсы мешітте мынау жақсы имандылық жөнінде мынау ілім білім туралы білімділікке шақырып, жастарды жаңашылдыққа шақырып осында жақсы уағыз айтылып жатады. Thank you.
Мінекей құрметті көрермен, бүгінгі бағдарлама барысында Отырар ауданында орналасқан аядай ғана ауылдың жалпы тыныс тіршілігімен жақынырақ таныстық. Дәл осы Шілік елді мекені еңбек сүйгіш халқымен, ауыз біршілігі мол жұртымен көпке танылған. Ендеше ынтымағы мен бірлігі жарасқан дәл осы ауылдың бүгінгі тұрмысы қуатты, күндері шуақты. Әрбір үлгілі ауыл біздің назарда.